Алматыда ерлі зайыпты Храпуновтарға қатысты алдын ала сот тыңдалымы басталды. Онда Виктор мен Лейла Храпуновтардан басқа осы қылмысқа қатысы бар тағы 10 адамның ісі қаралуда. Еске салса, Храпуновтар ұйымдасқан топпен бірге мемлекет меншігін ұрлау, алаяқтық, пара алу және өзге де қылмыстары үшін айыпталған. Олар мемлекетке 250 миллион доллардан астам шығын келтірген. Храпуновтарды сырттай қамауға алу шарасы бекітілді. Ал қалғаны ешқайда кетпеу туралы қолхат жазып қалған. Алдын ала тыңдауға мемлекеттік айыптаушы мен сотталушылардың қорғаушылары, жәбірленушілер қатысты.